Қостанай қан орталығында халықаралық донорлар күні атап өтілді. Орталық қызметкерлердің атынан алғыс сөздер айтылды. Сыйлықтар, мадақтамалар, мерекелік үстел бәрі де халықаралық мерекеге орай ұйымдастырылған. Орталық директорының айтуынша, науқастар саны азаймағанымен донорлар саны артуда екен. Өткен жылы 1000-нан астам қостанайлық донор атаныпты. Биылдың өзінде 1500 науқас тапсырылған қанның көмегін көрді. Біздің медициналық ұйымдарда 2000 тоннадан астам қан қайта құйылды. Бұл былтырғы көрсеткішпен салыстырғанда бірнеше есе көп. Сонымен қатар, бұл қан өнімдеріне сұраныстың азаймағанын да білдірсе керек, дейді Қостанай облыстық қан орталығының директоры Елена Юсипенко. Это, кстати, несколько больше, чем в прошлом году. Это говорит о том, что потребности в продуктах крови они не стали меньше, они нужны. Шамамен 30% донорлар тұрақты түрде келіп тұрады екен. Солардың бірі екінші курс студенті Андрей Запорожанов. Ол биыл 5000-ші донор болыпты. Халықаралық донор күнінде де қан тапсыруды ұмытпаған ол. Оны бүгін тіпті арнайы да күтіп алды. Мен бірнеше рет қан тапсырдым. Қарапайым нәрсе ғой. Неге бұндай шешімге келгенін айтсам, қазір донор қанын қажет ететін жандар көп. Менде адамдарға көмектесуге деген ықыласта мүмкіндік те бар. Неліктен істемеске, дейді донор Андрей Запорожанов. Большинство людей сейчас нуждаются в донорской крови и орталық директорының айтуынша, жұмыс күні-түні тоқтамайды. Қызметкерлер науқас қай кезде көмек сұрайтын білмейтіндерін айтады. Қорда мыңдаған литр қан бар. Бұл көрсеткіш донорлардың арқасында орын алғандығын ұмытпайды мамандар. Осы жерде игі істер әрдайым орын алады. Бүгінде басқа күндері де қан тапсыруға келген қостанайлықтар бар. Тапсыру шамамен 15-20 минут алады. Дәл осы минуттар бір адамның өмірін жалғастыруға септігі тиюі мүмкін. Сонымен қатар, бүгін облыстық орталық тұрақты донорлар үшін ашық аспан астында арнайы мерекелік іс-шара да дайындаған екен.